Сарайшық қаласының зерттелуі өте көп болған жоқ. Оны тек қана Әлкей Қақаныш Марғұлан өзінің алғашқы экспедициясын бірге болып жүзеге асырған болатын. Бұл бізге бәрімізге белгілі. Бұл күнде ол материалдардың барлығы да республикалық мемлекеттік мұрағатта сақтаулы. Содан кейінгі зерттеулердің өзі де көп бола қойған жоқ. Бұл кезеңдерде тек қана Атырау облыстық білім саласындағы үлкен қызметкер, бүгінде әлі көзі бар отырған Афанасьев Вячеслав Константинович азамат. Ол археологиялық туристік кружоктар ұйымдастырып, мен оғында 8-9 кластың оқушысымын. Біздерді апарып сарайшықты көрсетіп, бізді таныстырумен болған. Одан кейінгі жылдарда сарайшықтың жағдайы көп қолға алынған жоқ. Бірақ та 1989 жылы Атырауда Қазақ-СССР ғылым академиясының көшпелі сессиясы болатын болды. Міне осы сессияға Қазақстан ғылым академиясының гуманитарлық саласындағы барлық академиктер келді. Мен осыны пайдаланып, Манаш ағаға айтып, Қозыбаевқа, ол кісі мені қолдап, 14 академикті сарайшықтың жағасына келіп көрсеттім. Сол кезде Қазақстанның бас археологы Кемал Әкішевтің айтқаны, Бизатжан-ау, 15 жылға кем қалып боз ғой деп сөйледі. Осыдан кейін өздеріңізге мәлім, Емба қазақ мұнайының Атырау мұнайын игеруде Теңгіз Шевройл компаниясының үлкен қызмет атқарып жатқан белгілі. Шевройл компаниясының бас инженері болып Равиль Тәжғаралы Шердабаев барды. Біз комсомолда ол кісімен талай бірге қызмет істескен болатынбыз. Осы жағдайларды айтқанымда, мынау бастауға келетін дүние екен деп мені Куйбышев қаласына келуге шақырды. Мен осы кезде ойланып, мен тарихшымын, археологияның бір сұрақтары болса, мүкістік кетпесін деп, Сейнолла Самашевты қасыма алдым. Екеуміз бірігіп, Куйбышевте Гипро-Восток нефті дейтін үлкен жоспарлау институтында, ғылыми зерттеу институтында болып, үлкен жетістікке жеттік Рекеңнің арқасында. Мінекей содан кейін бізде солтүстік Каспийді зерттеу жұмысы іске асты. Соның нәтижесінде біздер анау Ембі ауданы, мынау сарайшықты қазу, басқа да тағы археологияға байланысты мәселелер шешу жүзеге асырылды. Жалпы айтайын дегенім, сарайшықтың зерттелуіне негізгі осы көп күш салған бұл кездегі мен Зейнолла Самашевтың үлкен жүргізген белсенді қызметін айтуға болады. Кешенді жүргізген қызметтер. Әрине, бұл әлі біткен жоқ, әлі бітпейді. Әлі де бізге талай-талай зерттеулерді қажет етеді. Өйткені себебі бәленбай жылдан бері қозғалмаған жұмысты тек қана біз жаңа бастап жатқан сияқтымыз. Мінекей, бүгінде біз Сарайшық музейіне елімізге, облысқа келген әртүрлі қонақтарды, мамандарды жинап көрсетуімізге болады. Соның айғағы болар. Былтырғы жылы 2 айында мынау Әбілсейіттің басшылығы менен, министрліктің қолдауы менен Атырауда өткен үлкен конференция. Бұл конференцияда сарайшықтың бүгінгі таңдағы зерттелуі менен болашақта тұрған үлкен мәселелер көтерілді. Әсіресе астрахандық археолог жерлесіміз қала берді. Сонау Германиядан, Қытайдан, Парсы түбегінен, Әзербайжаннан, Өзбекстаннан келген ғалымдар өздерінің пікірлерін білдірді. Қысайып келгенде, бұл бүгінгі күні өзінің бастауын алған зерттеу ілгерірек әрқарта жылжуды күтеді. Өйткені себебі бұл мәселе бүгінгі таңдағы қазақ елінің мынау Алтын Орда кезеңіндегі осы біздің белдеуіміздің жалғыз қаласы Сарайшықтың тағдыры, оның мәдениеті, оның болмысы, оның болашағы жөнінде біз ғалымдар оған үлкен басымызбен жауап береміз. Осыны айтып отырып, мен бір өзімнің идеямды айтқым келеді. Бұл археологиялық жұмыстың қазір жүргізіп жатқан жердің бетіндегі жабын емес, жақсы жүріліп жатыр. Мен өзім өткенде конференцияда болғанда айтып едім, су асты археологиясын осы Сарайшықта бастау жөнінде. Бұл әрине оңай дүние емес. Сондықтан бұған да жан-жақты дайындалуды қажет етеді. Бүгінгі таңда деп нағылайын, сонау мен тарих институтында жұмыс жасап жүргенде Мингулов
Нәжіп дейді ағамен біршама біз көңіл алмастырып бір-бірімізбенен сарайшық жөнінде әңгімелесетін едік. Сонда біз Мешебай дейміз. Мешебай ағамыздың айтқаны, ғиззатжан-ау, сарайшықтың тарихы соның Иранда, Пәкістанда сол жақтың архивінде жатыр, сол жақтан іздеу керек дейтін. Мінекей соның растығын осы конференцияда біздің бауырымыз анау Алматыдан келген Иран танушы өзінің баяндамасында үлкен материалдардың үлкен еңбектердің сол жақта жатқанын дәлелдеп берді. Бүгінгі таңда осының бәрін айта келе мен тағы бір кішкене көңілге құжат білдіретін жағдай бұл мынау музейдің өзінің бүгінгі күнге талабына сай емес екендігі. Сондықтан мен әрине музейдің ішіндегі оформлениесінің барлығы сай келеді. Дейтұрғанмен жаңадан үлкен өзінің кешенесін салса жаман болмаған болар еді. Біз бұл сарайшықты көтергенде еліміздің тарихы, қазақ хандығының тарихы, бүткіл тек қана сарайшықтың, мына Атыраудың тарихы емес, бұл еліміздің барлығымыздың алдымызда тұрған үлкен міндет деп білемін.